Автор Нурбеков Нурлыбек Берікұлы, Дереккөз. Қазақстан Республикасы инвестициялар және даму министрінің блок-платформасы Санат ауыл шаруашылығы. Құрметті Әсет Өрентайұлы, экспортқа берілетін лицензия туралы білейін деп едім. Жеке меншіктегі су қоймасында өсірілген өнімге лицензия алу қажет пе? Құрметті Нұрлыбек Берікұлы, 2012 жылдың 16 тамызында Еуразиялық экономикалық комиссия алқасының шешімімен бекітілген кедендік одаққа мүше елдер Еуразиялық экономикалық бірлестік аясында үшінші елмен сауда-саттық жасасу барысында тауарды сырттан әкелуге немесе шығаруға шекте ойылған бірыңғай тауарлар тізімі бар. Суда өсірілген өнім жоғарыда аталған тізімге енсе, лицензия алу үшін қажетті құжаттарды жинау керек. Осы 2015 жылдың 10 айын алатын болсақ, соның ішінде экспорттың көлемі 43%, ішіндегі тауарлар үлесін алатын болсақ, экспортта енді минералды өнімдер ең үлкен тауар позициясы. Бірақ оның жаңағы көлемі өткен жылмен салыстырғанда әдеуір төмендеді. Мысалы, егер өткен жылы минералды өнімдер барлық экспорттың 82%-дан астамын алатын болса, осы 15 жылдың 10 айы жаңағы бойынша минералды өнімдер үлесі 72% ғана пайызды құрады.